Kırınpatı hıgar, çıçak sanata, küveregay ürüyata, kağa etiyte hiller garlı, onun kihi onna ayılga örüyü altı hartıganyak. Üti hasırına kündükere açıder, bügün sakası tabatağı soğuktaharı, namuluğun kamağıttan ehilegin oluqtağı, Urslan Afanasyevç Zikarovka ılcıttığı kalan olurabıd. Kene mannık muzikalli instrumentları ıllatar, uspolar. Üti okunen Urslan Afanasyevç. Üti okunen. Kaya saskılı nastıranyan kaydağı. Nastıranyan olağı çüvey, bugün halkara hasırlıktan turan, yöre kötü tereyen bağı kıttahın jabın, onda tene bu yeni gitten seherge halar olun, atak tapsalırın. Урсланов Насевич, жем эн коллекциягар бу бең оңор бут инструменттерин күн бүгүн төхөл бактери оннан кас көрүн инструмент же аян оңорон тахардын. Бүгүн адалаттан мен мен элибинен оңорон тахар бидим 6-10 инструмент бол лавулу. Ол курдукта арас көрүнгөнгө бар деген оңортуун. Кырымпа кылыхактарын оттуун. Ону теңе оксор инструменттери ол курдук. Küpsür, dünür, doğurduk ulukhan çaddaatların otuğun, bizde ansambol ve instrumentler bulurlar. Onu tene ürüller, instrumentler. Ola da fileytoları, onu tene bu ayağıtları, ayağınları otuğun, digirdik. Sevantınca kepsitiviter kirdek petinem, en beğen toğ idelek кеге болагыны унна тууның дертинаган экен ягы лоқор. Мен бәм Захаров Руслан Панасевичтен камагаттар тосколатын технология чуталы болабын. Ол ол бедер оглору, оглору уханарга беретеби. Яп, ол күдүктән илеле битим, шүбе хәтти сылы булла. Бир осколага ол күдүк әддах бу сниктан дахтын. Атан кен туттар әлбәк күрәк дигәнгә кыттан билен латаннар бары арас иделәк буланнар кие кен туттар үрнәтләр әлбәктәр. Онтан же бу музыкальный инструментны оңрорга сана әйәгә ан бастан кахан үскәвит уна бастык инструментын канны гәдәй. Бастан инструмент оңрор мага ханаттан туакка холбор бәбит төлгә Hangiyalan ki niger ensemble derin erete bit, toyukka, çavurkakka, onunla da instrument, ondan mantan instrument ola sana kalanlar tuttar erete bit. Şiksir bolluğun, jaga bolluğun, enne kara instrumentleri, oksar instrumentleri mi ondan mantan ola sana erettiler. Onu manı koran varamın, katıp bir hibaya bitti, kadın oran bapı diyeceğim. Ben turgudan gördüm, bastağın geldik bu tuvaktan oran gördüm. Küpsüydere, küpsüydere bulana gornetten atılanlara bir de ede dinger hakastanlar. Onu ben bulana tabu katıla yaptırı koran baras korak var şu ensembleleri koran min atla hapkada giri hadden koran onu ütükten min de dülüm dülümü kahan oldu. İki ülemanlı bu kamağatta var dülüm küpsüydere. Bu instrumentlere ütükünlere nongarar var. Ben çinçiyebin, o kurduk dülüm küpsüldüğüm var. O onu ütü günlere onur tabudum. Manlı bulanı bu anıgılı fanyerini yiyen onur olun. Hatta ben bula bulanını çinçiyebin, dülümü kahan onur budum. O tuva teknolojide tüm bulanıgılı var. Dülümü kahan onuru. Ondan bu bulanına Anıgılı fanyaranı yiyen onuru bolar. Ondan tiritin bollağına tugun kayıbıt. Şühü oğuz tirite, hılgı tirite bolar. Olumura onu rastan tiren onuru bolar. Onu tene tokotu obay tirilere miye tuhan ikbutun sep, konan baran naha gana lahtar. Onu men boru balan körbütüm. Taka bul tartan atılahamın. Ол болғана оратыда ден бұл шикай тириттен кене химияннан имилі біп болар. Қас 2-3 илитиге өзі ұлла әдер болан қалар. Ол ең кене оның оңырығы осының әрі күтталла ауыз. Сәп, Урслан Афанасьевич жа тұғатын үйтімдері қары. Қайдық тұстақ, ұстақ инструмені өте еже бұл. Тұқылы бұра бұл маны бұл. Оқсан көрінерін Bu bulağına jarıkta diyen bolar.
инструментнах бу тохта кыллах болар ха бу устурналах он тугатган кини бу бас гитара ролун он юркудук бу ме материала фанера быгылахти бу була фанера а ме үтүгүнлөрөн тохтан оору аныгылатан оору болар аа ону таңата бу ме бир Oksular instrument direkte diyen bar. Bu manı miyata bu genigetten gören ütüvünleren bu bırıga mas bolar kolu bura. Dinle o tuaktar, tuaktar düngürder kenar bula temir bolar kolu bura. Bu ula miyata ya bu. Bu cinyak tiriyda materiala? Bu ki taba tiriyleri. Bu ula ana ubaha tiriyleri. Onu tabatiriten kaydak manna tir bikini. Tabatiriten inchatamın, inchatam baramın. Tabu mastan barda bar bu kalanlar tiyte erlullar, huyullar taranullar ontan. İlitem baramın tirebin. Tirem baramın barıtan manna masta hongana tuttartan gehebin. Kattağına, kapıdın kendine jatağına bu kiyergedemin havam gehebin. Masta hongana tuttarı olur. Tıyağın ehidin nereye karemin? Сеп, чарам, антан салгы же биртен бир мандык керек себиллер инструменттер бытын басырды биги күрәчләр битигәр анан кепсиякка колобур бу инструмент ата тохтем болары онна Bu instrumentin bulanı mene bata attak, sakınağa diyen. Bu kırıgı kuduk mostak, kugaktak. Bu bata tirinden, yöhe tirinden tirinden oğulluğu da. Bana ulanı dinget men, bu manna bu kugağır erillerken oğulbutum. Onu uhun nukte hatarga nastürükete hıllar. Konserka kolu bura. Olayım ben bu gitarı kendilerin olardı bu. Bu bulana de konserka выступление ngorogga toloru tiha tagan nastroyka ta hildi wap bolar. Kini tiha manni kol bura. Bu jeñer bulangana tuwak kolba kolba jena ta. Budduk burdugu bahar boru bahar bu kolba haller jeñer. Bu tutaq taq Bu burduk bahar mana bar bolar bitta. Ma o gana ma bu mas. Onu namı bi bu instrumentga kobulutdu. Otan kolabur bu instrumentları ayargar, ongororgor, kandıga mit materialları tuhanagandu, ebeter beyen tuta ayan ongoran taharagandu. Otan süründen tiri tuttular. Onu bu tuq. Katın mas, bes mas kolabura. Bu manna kolabura bu katın mas tuttuldu. Hep katın Bana ulanı bu timir uhar sabit. Onun o iminle bu çok bahar kömür, ona urdanı bahar kol bahaylar dinger. Onu ulanmın mı istirmeyen oğur budum. Kasta kol bahtan biri ulanmın ete istirmeyen oğur kadiyen istirmeyen oğur budum. Ayan tahardı. Ota bu mahın katar bütün du, ebeter. Mahın ta kaham baramın, bir edi kaham baran kurdar bulan. Kur budun kendine de maritin, tuğuk bıgıtına Tokuyum bu yüzden aha da halgı olmalılar. Ha bir de gittik. Ona birisi bu bana görüyor ki bu miye kahı. Bu bulanana kariyene. Kariye mahı kahı onları. Kahan baran üddünen bu panyerini anıgılıyla ben biriyen kestim. Bu bulanana miye beyata tuhunan istoriyalak. O kurduk. Nam kahı tegar. Lenin sola diyen kahı kahı. Hette 12 hılak kahı da bulanıldım. Onunla bulanana Jarapalan, jugur jarapalan diyen bar. Ol oğunyur, beyatın orun barın festivalga olan kolan kıttı bit. Onu ola kendi tutan olara bir hengi urdu manlık tuppat, o budduk olara nara tehatar. Budduk. Ata bilin, atın Aziya muhtarın kördük buna, Kıtaydar,
Kataydar indik te hatallar bu. Kataydar ge manak otobukturyan urun oloran hubdik te hatar istirmen naqtar bit. Hadar anu bu odulatan kene ongostan beata te hatar bit. Onu bu tuktan ongahunnu bu ishe madak te hi. Rastı hıta harar evitçi. Şimdi kurduk. Olu bura bu emeğe konsertka. Abusna bu manı men kara tettik utrinikterga yin olurga. Disada olur yin kelemin akompanyemen kurduk tehatan beremin. Onu et ıllahtılar. Radullah bütnen barahtılar. Onu naha çubay. İstirimin. Oğullar naha tövüldüler. Anı duran bu anı gılatan emeğe ıhıak diyen. Ben tuğuk. Kalıha kongordum, çoruan nok, olura. Ona da bu gitarını korpus kurdu kongordum. Onun tenge anıgılatan bu tuğuk zvuka snimatil oluttum. Bu kalan madda, manan kolbubun, ona kolunka kolbubun. Gitarı tuğuk zvuka snimatil. Mantıgım tığa lo oğuvay, üçüvay, onu tuğuk kolunka kolbunna dalo. Viyalar gitta kolubura. Kompozisyon oran anlık tehatan korbidim. Üçü ve kasta kompozisyonlar daha kutu anlık. Kolu bura sinigastik tığır kına ora bulakana ağayak kına. Kolu bura 1-1-5 sigin ıstuka. Altan arayız huunluk tığır bulakana anı sübbe, otu ıstuka tiye bardan ılgan bannık tuğuktan oran. Hep bu mantık bu çağçar bu demeye bu eme tuğuktan turar, kılıktan turar. Kine tığa diyen üstü bir albaha manna tuğa kadar bu sımala, mas sımalatın kayıbık. Sotoğun. Hotobut. Kolu bura miye bu kendiler bu hapa astakın kara. Manna min ağlamın. Bu sımala kendini tığatar. Bes sımalata, tit sımalata eti min oluru onu tuğanamın. Onu tane hotobay kanifoller bağlar. Skripka genlere, evet er, pay kalır kanifoller bağlar. O kanifoller hem de sımalattan oğullarlar hem bir. Сахчы хайдда гара бу ыгых келбитин оо хайдды гылжар жоннору кайдарымны кеге карагар оюлан санатынан ылынар курдуксе Урслан Фанасьевич онтон же бу мен либертутан турар инструментим тохтен аттагы юнда же кандык материалдан оңголунна чепчекеген багай курдукчи фитеуллана бу үрөр инструмент болар аят ден аятаан Bu sayat ağının verir, kolu bura. Tayak da yağı diyen söp, kolu bura. Kulağın gittiğin ayağı da tek kalıp, ürünler üstürmeyen bulur. Onda doğunun o kolları mi var bunlar? O var olurlar. Ayağını diyen hep. Bu bunlar ürünler. Bu bana kolu bura min oğuz hangatın ütükte yokmuş ya. Bana hangatın kolu bura mandık. Bulutlar karamanım sıbıttır attı, mana notan bu kadar var ya var evet tayakka indiheller. Onu bu onun huda bu lanet duğ. Yüet maha angar diyun, angar da mamın kahvın, kahm mamın çöptürü silim nanga bihebin bitte. Onu bir katıyon muha salattı, onak muha, bakın bu halga ana. Hem enak muha bolar. Tahan tuguna nemi saputun da? Tahan bu lanet bu kakarada lanet attım, bitte. Ona bu yüet mas beden katırgın olan bu oyulam istim. Bitti. Onu yüet kapıtın kendinden manlık onuruk koseptu ebeter sibe heddi. Kapıtın anı mi onuruk koyup, ondan ahara katarda bakar arı sikta oğunan onuran kurdan onurur orduk. Olu bura bu katırgın yakanlık. Oyu bolan kalırgar onduk. Atan katarım istakı beyata katarga da bir tuzdan tüyen kalatça. Onu bu hikayede min oğram baramın kurdan oğurdum. Hep edinlik bolar. Ondan ce bu min iliver tutan olurar instrumentim
қандық материалдан айылан тағыста онына тоқтен ақтағы. Бұлғана олыңқа дейтер қолуыра бұл тоққа ансамблға дейін оңыр бұтым. Мандайын бұлға бұл қоппалар, қоппа болар, қоппа, қоппа көрімпа дейін болар. Қоппы тоқ құрды, жағы құрдық. Маны бұлғана күдігіта бұл бәсмас болар, оны иккәтті бұл тоқ, фанера. Мұнда бұл бәді композиционный ұрғыдақ болар. Қыл ұстырыналардақ. Мұнда бұл мәнді мен гитарны ұлаттым. Тоғы детер ансамблға, нүрға инструмент ұғынлық настройкатын тұтан тұғатын ден. Бұнарын тұғыстақ. Қатарға болғаны, маңында туақтағаны гитары көрдіғы латығын ден хоқ, маңы болғаны скрипка көрдіғы бұ ноль ден болу қалуыра. Бір, үтті, бір, ноль. Ноталақтар, так, аны ваны маңында Томская ешебе кенеге тағарбыда брошура. Онында болғаны Крымпаға үйеретіге туақтары сөбелері бағдылар. Онында, амия бұдық ноталары бартың сүрген, нору атырғаларын наш өлдік маңдық. Бәсәттен тағар бұттыра, мекондық бар, ме? Онында қолуыра кені өрі тәйін өнді білейін, ханға тәйхат атыларға, онында тұл өрінің бағылақтырға ұлыс тұғылағы жүгей, дейді тәбін. Урсланов Анасевич, онтон жә бұл Крымпа арғы яғында ғабет. Материалы атын бұғылақты. Жә, бұ тұғынан аны бастырды көпсеққа, бүгін беге ұстар бөліқ намылуғын қамағыттың әлегін олықтауға Урсулан Афанасьевич Закаровқа келін ұлжытты олары бұд. Сәп, жә, бұ Крымпы болғана, жә, мен тойынан жарықтанамын, қолауыра. Той ехеттәрім аттуғын, қолауыра болманды кейін. Бұларға ехеттәрі өтігіндерін. Оны... Тоғы мен Крымпаға тойы келдер бәппіні ден. Бұ көксін той күндім. Бұхаран ұғырдым. Оққыған бұхаран тас күді маңық тәстақ болар. Қатан болуынады ден. Оны бұ тірінден бүріддім. Оны туған мәметі бұ бәді тұғына неме үшіп бәді тәстақ үстірмен болан тағыста. Сәп, маңдық бұллағына бұл Канаев Сергей ден олға әме ұрыт осколағы өйеріне әріптаңына. Шақ бұдышы кені әме маңдық той көксілі ақына оңырын, үші батық оңырын. Әме бұлағылы әдіпті, үші көйілері, қотуылары хеті әдіпті. Ол олым әме үші батық оңырын бәті әме кірдік тұғатарды. Ол олым білген қолуыра ювелир. Ювелир болы әддір, көмішчіт болы әддір. Табу, өреппіт туақтарым тұғалғылар бағылақ. World Skills көйен, студенттерге көйен, Арсиені көйен, Международныйға гитара әдерді. Бұның қаябыда болдар, көмішчіт бол. Ол бұры кені мен маңдық көксілі ақына оңырын тұрадбақ. Табу, маңдық бұрғы болан оңығын маңдық той көксілі ағым алтташ тұқы бар. Тұрғыдан көріп. Еді елдік. Онтон, бұ түйі хаджа қайдық елдері бітей? Бұ бұлғана әме тұғынан қария. Қария мағы қаған. Қаған оңару болыр. Бұл әле кені тұғық көрімдіяқ. Скифскай, скиптер үстірменлерігер. Майгынатан, ихеттерен қомыстаран майгынатан қолуыра. Оңғылды үстірімен, оңната бұ туға ме, ойуыда бүчеге ме ұндық. Оңната тұға ме бәті тұғынан. Бұны үстірі қалын еққанады, бұны қолуыра.
дүнэг. Ачгай. Аа. Ман чаран дэ хатдаг. Руслан Афанасьевич, аа, онтон же мухас бирди инструмент тус тус патыстах, быгылах тагалах, ону музыкальный инструмент оңрор ки быгытынан же. Бен эми истер жогурдак боллаң же. Там бар болла де олат. Манна улатан инструмент мен бем тон технология чутала дизайнер СГПА. Ну бидер бидем кетен ке бесулака үрдетинен, аны буллагана учитель изобразительного искусства и дизайна ден специальность такмын. Олатан мен бем каракмынан көрөн аян, сөтөтүян, тохтан, устан урандан беребин ден. Ол күндіктен инструменттерден бәм аттыбын тұғынан, оны тәңе тұғынан тұғын беребін, тұғынақ болалар бары. Кәпсетер күндіктер. Бірегіддік ол бұра. Отын, самай интересіне аттақ инструменттің кімден болары? Бағам, білейін, кәнекен ұғығым қолы бұра, өсі қастан ұғығым бары. Оны өт, өт тірек денеме инструменттерді ақпын, қыры-қырымпалар, өтінен оғырдан, олаға таттар олар. Олануқтарым бағалар. Білген бұл мантық бұл тінті емін. Өсі бұл, маны бұл хақанаға ден барамын, сәе хақа оғы дені мен оңыр оқым бағаттылығын, ұлығы хоғыз кіні. Өсі ұлығының мағырыз кіні. Оның ордық бұл нәсеті, тұғынан әме ансамбылға. Бір тұлық кейрей бұл өте, қаман келдері үйрен. Кедегеддік. Сәп, онтон жәм бұл технология ұтчуталын қарағынан көрдік күні. Біліңе олар бұл инструменттері түхі сергейлері, онына түхі таланын ақтырый. Ага, ұтчутал болыр, мәрдінен бәм тақпына мәндікті. Оғылар инструмент оңырағы бағала ақтар бәу ұлайды. Олы бұры бұл түхатан көрілін қаян маннык эбит өссө кайдар гымы кехиден бәлери ме ханалары нәтәлдер олура аны тәңә багалах нәһәр бәх диңер нәһәр бәхтер багалах аны оскула олура мин музыка руогар кытты һәм мин уды гансам тәрсиек мин багарабы тогуда та музыка читалын гыта кәпсәтә һәҗәбен аны гоңрок бүтән багаһан алах бит ата атын нәһәлектәргә мастер-класс кыңгыраннар олура Тыхаттарға үйретелдер, қолуыра. Мұндатын ансамбл, үшін ансамблдар қайығатылдар. Инструменттерін настройкалатан, мұнда бәлерін қоласырын хөптөйендерін настройкалатан, мұнда қандық инструмент кейірен, хөбүйден үйдерін кәнтерін берілдер. Мұнда көмілі әйтші бейін. Онтан гитараға майгындыр инструмент бар дұ, қолуыр мандық? Аа, гитара майгындырынте ағаббақы қалдым. Таңсырден бар, ол таңсыр болғана үш үстұрына алақ, әмтер үкі үстұрына алақ болар. Олығыра, оның әрі майгынды бұл бар, кінен бара, мен мәне тоңыр оның түгі аппадым. Бұл, оның оңыр орын лат олардан бер бідім, бәм, гитары кейінің ұламын, әрбей бейін, барадың суат өрттет. Мәне, қас бірді тәйтеті барды, суаттанылан оңғылдар, өттіңілер бұл. Нотны зуықтар бата таққан кәлекті ақтар. Ондық таңсыр бар, нам қылығыққа бір таңсыр дақпыт, өші бір оңғылда әддер, екі таңсыр болуға. Оны таңаттан бұл оқсулыр үстірменге бұл бас күрімпаден бар. Еме маны оқсулыққа дөхіп, оны алан тұхатыққа мүйіп, оны өрәлінік. Ұрслан Афанасьевич, бұ ғасырды бігі көрәтшілер бітігер ананжы біріме музыкалінай ұрыны доғығылғылғыр көрді әбіт. Онына манан бігі бері біт түміктенер. Бүгін бігі намылығын қамағытты негелегін олықтағы Ұрслан Афанасьевич Захаровқа кәлін ұлжыттаты біт. Кене оңыр бұт музыкалінай инструменттерін тұстарынан кепсәті біт. Береге үлілетлер мен Софья Наумова, онына Ильяс Тарастин. Күрджік тағаны сақа сатаба тағасу, оннағыр маннық тұпсағай көріңнәқ, ұраты тұыннақ, тұыстақ музыкалінай инструменттері бейгі бірді дүлақтар бұд. Аян оңыран тағараллар.